Денсаулық сақтау министрлігінің бұрынғы лауазымды тұлғаларына қатысты тағы бір қылмыстық іс қозғалды. Олар тергеуге кедергі келтірген үшін айыпталып отыр. Дәлірек айтсақ, министрлік қызметкерлері ведомствоның бұрынғы басшыларына қатысты қылмыстық іс бойынша шындыққа сәйкес келмейтін ақпарат жинап, оларды жариялаған. Қазір осы дерекке қатысты сотқа дейінгі тергеу басталды. Құпиялыққа байланысты бұдан өзге ақпарат жарияланған жоқ. Еске салайын, қаржы мониторингі комитетінің экономикалық тергеу қызметі қазір бұрынғы денсаулық сақтау министрі Елжан Біртановқа қатысты аса ірі көлемде бюджет қаражатын ысырап ету фактісі бойынша қылмыстық істі тергеуде. Баспасөз қызметінің 3 қарашада берген мәліметтеріне сәйкес, Біртановқа қатысты қамауда ұстау түріндегі бұлтартпау шарасы санкцияланған. Оның орынбасары болған Олжас Әбішев те бюджет қаражатын жымқырт деген күдікпен тергеліп, қазір үй қамақта отыр.